Қазақ еліне ерекше суымен, құнарлы жерімен, дәмді жемісімен танымал Сарыағаш қаласы. Бұл өлкені өзге қырынан танытып, қазақтың төл өнері айтысты қазақ еліне ғана емес, көрші мемлекеттерге де насихаттай білген, нақтырақ айтқанда Ташкент қаласында және Қырғызстанда өткен талай додалардың жеңімпазы ақын Жарқынбек Наушабековтің шаңырағымен танысатын боламыз. Ассалаумағалейкум. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы, бізбен бірге болыңыздар. Ассалаум, ағалекум. Қалайсыз? Кеп қалдыңдар ма? Ха. Құралла, жақсы. Аман есен, хат көргенмен. Бәрі жақсы. Ассалаум алейкум. Ой, дәу жігіттер. Дәу жігіттер жинап ап. Не ойланып тұрсыздар? Қарап тұрмыз Ташкенттен көріп, бүкіл Сарыағаштың үстінен қарап. Біздің алдан бүкіл Сарыағаштың төбесінен қарап көрдім. Иә, көрдім, тұрдым. Үлкен жолдан сіздердің көліктеріңіз көрінемеді, мен қарап тұрғанбыз. Келіпсіздер. Кәнішке кірейік, түрлетіңіздер. Димаш, Рамазан, қонақ келді үйге айтыңдар. Шайын дайындасын деп. Асыларына келді деп айтыңдар. Ай, бәрекелді. Димаш, жүгіре ғой. Бұл жүгірмей ме? Әке, үйге қонақ келді. Қош көре қонақтар. Өмірдесін ұзақ болсын. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Аман сафа. Қалайсыздар? Шүкір Аллаға, жақсы аман есен. Ассалаумағалейкум. Көке, қалайсыздар? Ассалаумағалейкум. Бәрекелді. Рахмет. Қонақ болдық апа, үйіңізге. Денсаулықтарыңыз қалай, жақсы ма? Ал, Қажымхан, қош келіпсіздер. Осылай еңбек етіп жүрген асыларына, ұжымына, сондағы азаматтарға, сондағы жігіттерге, қыздарға баршасын үлкен рахмет. Осы бүгін сіздердің ұжым келеді дегеннен кейін туған туысқандарым, бауырларым түгел жиналып келіп отыр. Біз жалпы негізі осы Сарыағаш ауданының ең соңғы нүктесі Мақтар ауылдарымен байланысатын, жалғасатын жер Ақтөбе ауыл округі деген жер бар. Осының 80 шақырым арада Сырдария өзені жағасында біздің қара шаңырақ сол жерде туып өскенбіз. 2000-ші жылдары мен өзім Сарыағашқа келіп осында орналастым, содан бері осындамын. Қалған енді ағаларым, бауырларым әрқайсы әр жақта өздерін. Енді мен таныстырып өтейін, туыстарыммен анау төрде отырған біздің анамыз 85 жасқа толып отыр. Биыл 9 құрсақ көтерді. Оның екеуін нәресте кезінде жіберген болса, ең үлкен ағамызды 2007-ші жылы аттандырып салдық. Қалған бауырларым түгел бар. Бір қызымыз бар, қалған ұлдар. Анамның аты Әнапия. Жалпы негізі кезінде ол кісі болыстың қызы болған. Кезінде жалпы тарихтың біраз теперешін көрген кісілердің бірі қатарына жатады анамыз. Әкем 86 жыл мен 10 жасқа қараған шағымда ол кісіні жібергенбіз. Содан кейін осы анам бағып-қағып осындай жекеге жеткізген сол кісі анамыз болады. Үлкен, ең үлкен ағамыз Әмірбек болса, ол кісіні 2007 жылы аттандырған болса, одан кейінгі ағам Сәтбек, ол Астана қаласында тұрады. Ғылым кандидаты, жоғарғы оқу орнында мұғалім, еңбек етеді. Ал одан кейінгі ағамның аты мына Абзал. Осында мына Абай деген ауыл бар, бұрынғы Келес ауданы болатын, соның орталығы сол жерде тұрады. Абзалдан кейінгі ағамның есімі Нұрлан. Бұл сол өзіміз туып өскен Ақтөбе ауыл округі деп айтамыз, сол жерде тұрады. Сол ауылда ешқандай өкіметтің жұмысы, ондай мектеп, жалпы ондай салада емес, өзі қарапайым ауыл еңбеккері, ауыл жұмысшысы. Сол ауылда тұратын ағаларым арнайы келіп отыр. Ал енді сол Нұрлан ағаның бер жағында отырған жеңгеміз, аты есімі Есенкүл деп айтамыз. Бұл Есенкүл Абзал ағамның үйіндегі жеңгеміз. Бұл Есенкүл жеңгемізді өзі ауылдың қызы. Сол ауылда жаңағы ағамыз екеуі бас қосып, кейіннен бұл кісілер Өзбекстанға көшіп өтіп, сол жақта еңбек етіп, осы жақында, осыдан 5-6 жыл алдын қайтып өзіміздің елге оралды. Есенкүл жеңгемнің бер жағында отырған ол да жеңгем, жаңағы Нұрлан ағамның үйіндегі жеңгем, есімі Тамаша. Бұл Тамаша жеңгем де өзіміздің ауылдың қызы. Ал енді ар жақта отырған, анамның жанында отырған сол Нұрлан ағамынан кейінгі ағам болады, есімі Ануар. Сол ауылда Ғани Мұратбаев атындағы біз өзіміз оқыған мектеп бар, сол мектепте физкультураның, дене шынықтыру пәнінің мұғалімі. Үйіндегі мына жеңгеміз отыр, мына жақта Бибігүл деген. Бұл кісі енді
жалпы мектепке дейінгі бастауыш саласы бойынша мамандық алған, бірақ енді қазір бала күтіміне байланысты, үй шаруашылығына байланысты үйде отырып, ал енді мына жерде тұрған менің досым, жанұямызбен араласатын досым, сырлас досым, әрі бауырым осы Әнуар менен алдын қалған болса, Әнуар мен менің ортамдағы, менің осы анамның баласы есебінде болып кеткен досымыз, табиғат деген досым. Енді бұл жігітпен мақтанып қояйын, осы жақында қазақ хандығын баяндайтын Алмас қылыш деген фильм түсірілді. Сол фильмдегі басты рөлдердің бірі Қасым ханның рөлін сомдаған Мирғат Амангелдин деген жігіт, осы Сарағаштың жігіті, осы табиғат досымның ұлы, біздің ұлымыз. Сол Мирғатымызды мақтанамыз, арасында мақтанып қояйық деп отырғанбыз. Ал енді сол табиғаттың үйіндегі жары біздің досымыз есімі Гүлнар, мына жанында отырған. Бұл да жаңағы мектепте мұғалім болып істейді, мына табиғат мектепте оқу ісі жөніндегі меңгеруші болса, мына Гүлнар сол жерде бастауыш пәннің мұғалімі. Жалпы осындай міне достарымыз бар, бір жағынан дос болса, бір жағынан бауырымыз. Ал енді оның ар жағында отырған біздің үйдегі жеңгең, есімі Жаңагүл. Апа, Аллаға шүкір, шаңырағыңызға келдік. Мына Асыларына телеарнасындағы Берекелі шаңырақ деген бағдарламамен келдік. Осы сіздердің шаңырақтарыңызды көпке үлгітейік, көрсетейік деп. Енді елдің сөзін сөйлейтін ақын тәрбиелеп шықтыңыз ғой апа. Жарқынбек ағамыз қалай өсті? Балалық шағын айтыңызшы. Қажымұқан, енді арамыздың орнына мен жауап берейін. Бұл кісінің сәл мазасы болмаған қайсылау болып тұр. Енді Жарқынбектің енді балалық шағын мен айтып берейін. Біз өзі атадан алты ағайындымыз. Жарқынбек ең үсткен жеміз. Әкеміз қайтыс болғанда Жарқынбек 10 жастар бала еді. Біздің енді отбасымызда, жанұямызда бір не болды? Біз бәріміз кітапқа құмар болдық, оқуға. Бәріміз оқып өстік. Үйімізде кішігірім библиотекамыз болатын, өзіміздің әкеміздің жігіміздік. Қазақ өнерпаздары көзге көріне бастады. Теледидардан бұрын кемнен кем көретін біз. Мына айтыс жанданды. Сол кезде мына Әселхан апайлар, Тәушен апайлар айтысқа шығып, солардың бірінші айтысты көтеріп жүрген уақытында бұл жас бала еді. Бұл соларға еліктеді ме, жоқ жаңағы кітаптың әсері болды ма, бұл жайлап өлең шығаратын еді. Бір әлі есімде бір отырғанда ол кезде әкеміз бар еді. Сол бірінші өлеңдерінен болса керек. Әкемізге бір өлеңін айтып берді. Көршім екті мен дуана, мен де екті мен дуана. Енді ар жағы көп. Сол басталып есімде. Соның енді анам мен дуана ол жақсы шөп емес қой енді. Е, мал жемейді, басқа жемейді. Сол жақпады ма анамызға? Анамыз ой, балам қойсашы мен дуана туралы жазбай қой дегенде бір есімде әкеміз сонда жайлап анамызға қой тоқта деп Жарқынбек шығып кеткеннен кейін. Қой баланың талағы болса, бала осыған бейім болса, сағын сындырма, бетін қайтарма. Бүгін мен дуананы жазса, ертең Райхан туралы жазар, қызғалтақ туралы жазар. Қазір қолына келгенін жаза берсін. Деп, сол кезден әйтеуір ынтасы болды бұның ақындыққа. Енді әкеміздің өнері бар еді, қолында домбыра ұстап, қара қоңыр дауыспен өлең айтатын, өзін шығаратындары да болады деп, Майлықожаның термелерін көп айтатын еді. Айтып отырмыз ғой, бұның 10 жасында әкеміз қайтқан болса, бұның бар тәрбиесі анамыздың қолында қалды. Сол 10 жасынан бастап әйтеуір осы дүниеге жетуіне бірінші үлкен себеп анамыздан болды. Бәріміз есімізді біліп, былай енді ержеткен емес, өзімізді біліп есімізді танығанымызда біздің бірінші естігеніміз ұят болады деп естідік. Жалаңаш жүрме ұят болады. Көпшілік отырғанда дастарханға бес ат қолын соза берме ұят болады. Елден ұят болады, жұрттан ұят болады, көптен ұят болады. Одан сәл есіміз болғанда обал болады. Есте бастадық, обал болады. Нан тастама баспа, обал болады. Құмырсқаны өлтірме, обал болады. Құстың ұясын бұзба, обал болады. Осы ұят болады, мен обал болады. Кейін жаман болады үйдер үсті. Кісіге қиянат қыма, жаман болады. Кісі ақысын жеме, жаман болады. Қолынан келсе ешкімнің ала жібін аттама, жаман болады. Бірінші аға тәрбиеміз сол болды. Одан кейін біздің енді былайша негізі аға тәрбиеміз әкеміз бен анамыздың арасындағы қарым қатынасы солардың. Бір біріне деген сыйластығы, бір біріне деген қарым қатынасы, бір біріне деген мәмілесі, біз соны көріп өстік. Біздің ата бабаларымыз олар өмір сүрген заман, қазіргі заманмен бір салыстыруға келмейді ғой. Бірақ дегенмен сол қиын замандарда құрылған отбасылар қалып қойды да,
бір оңай, бәрі бейбітшілік заманда қосылған отбасылар тез ажырасып кетеді. Осының бір біз білмейтін қандай сыры болуы мүмкін? Қажымаған, сенің айтып отқаның кеше біздің өзіміздің әке шешелеріміз, ата-аналарымыздың уақытын, одан алдың уақыт айтып отсын. Ол кезде біріншіден не дейміз? Сәл қиындау заман болды ма, адамға адамға мейірі болды ма, бір-біріне имандылық болды ма, сыйластық болды ма? Елдің арасында елдік бар еді, бірлік бар еді, сыйластық бар еді. Адам адамға бәрі уақытта мейірі бар еді, қолынан келсе жәрдем беруге. Қазіргі жастарға да топырақ шашып болмайды бәрін бірдей деп. Бұған енді бүйтіп айтқанда адамдық факторда себепші бір жағынан мына заманның да себебі бар шығар. Оның үстіне мына өркениеттің де сәл болса тәсірі бар. Мына күнде қолымызда жүрген ұялы телефонның да тәсірі бар бүйтіп қарасаңыз. Неге? Кешегі біздің кезімізде бұл нәрселер болған жоқ. Енді жаңағы қай отанда болса да ыдыс табақ сылдырамай тұрмайды ғой. Ол кезде жаңағы болса бір сағат, жарым сағат қапа болар бір күн. Кейін есінен шығып қайттым, баяғыда араласып кете беретін едім. Қазір арзымайтын нәрсеге қыз бала сразу анасына хабарласады. Егер анасының түсінігі дұрыстау болса, бұл телефонда дұрыс пайдаланып, қызына ақыл беріп, ажырасып жатқан жастар енді не дейміз, бұған бас себеп бұл еліміздің, жұртымыздың тыныштығына немесе одан емес, бұл сол отбасындағы тыныштықтың болмауынан, отбасындағы бір берекенің болмауынан болса керек. Енді Жақынбек ініңіздің жанұясы жайлы ойыңыз қандай? Сыйластығы жарасқан жанұя, ешқандай артық ауыр әңгіме жоқ. Ұлдары, қыздары тәрбиелі өтеді. Дос жолдастары көп. Берекелі бір отбасы. Мәшһүр Жүсіп бір күн Абайдың үйіне бір топ жолдастарымен келіп отырған кезде Абай Мәшһүр Жүсіпке бір сұрау береді. Мәшһүр Жүсіп, сен де қазақтың бір көз ашық, көкірегі ояу жігітісің ғой. Саған бір сұрауым бар еді. Пейіш қайда, дозақ қайда деп. Сол кезде Мәшһүр Жүсіптің берген жауабы: пейіш әйелі жақсы үйде, дозақ әйелі жаман үйде. Сіздің үйіңізде пейіштің бірі ойды келіп отырмыз Абай аға деген екен. Дәл сол сияқты, мен осы отан, осы жанұяда пейіштің бірі. Бәрі уақытта келіп, емін еркін анамыздың, ініміздің жанымызда отырып, көңілімізді ашып, бір-бірімізге деген түсінігімізді осы отырып араласып кетеміз. Ел алдында айтысқа шығудан бөлек үйде енді үлгілі әке және жақсы перзент екеніңізді көріп отырмыз ғой, Құдайға шүкір. Себебі мынау әжеміз қолыңызда екен. Жалпы осы жәннаттың кілті ананың табанының астында дейді. Ол кілтті алу үшін еңкейіп қызмет ету керек дейді әйеліп. Жалпы біз ананың разылығын алуда қандай бір тірліктер жасасақ болады? Жалпы мынау ананы риза қылуда, ананың көңілін табуда бір қатып қалған стандарт жоқ деп ойлаймын да өзім. Ананың жүрегіне қандай бір қуаныш ұялата алдың, ананы қалай қуанта алдың, осының бәрі сол ризалығын табуға бастаған қадамың, осыған ашқан жол деп түсінемін. Мысалы, мен өзім бір жағдайды айтып берейін. Анама арнап жазған өлеңім бар, осыдан 2 жыл алдын. Сол газетті көргеннен бүктеп қалтасын сап алды, өзіме бермейді соны. Мен анау архивіме қояйын десем, жоқ дейді. Сен бұны маған арнап жазғансың, бұл менің деп қалтасын сап алады. Үйге қонақ келсе, соның бәріне көрсетеді, мен балам маған арнап жазған деп. Мен қанша көлік міндім, тұлпар міндім, жырыма жамағатты іңкәр қылдым. Арқасы сезіндірсем шебер Құдай талайға құдіретін сұңқар жырдың. Нөсері секілденіп көктемгінің, танылса аламанды өктемдігім. Арқасы Алладан соң жан анамның бүгінгі биігіме жеткендігім. Пенде боп бос атаққа малданбаймын, сан рет сөз болып па алған бәйгім. Еш ақын жазылмаған жазылмайтын бір шумақ жыр жазсам деп армандаймын. Анашым, сенің бейнең маған ардақ, өзіңсіз қашан маған қараған бақ. Мен келем 38 жылдан бері жаза алмай бір жақсы өлең саған арнап. Анашым, сенен қайрат төзім көрдім, көрмедім жұрнағында езілгеннің. Әкесін сәби шақта көмген ұлға әкелік мейірімді де өзің бердің. Жалпы осылай басталып келеді, бір 20-ға жақын шумақтан тұратын өлең. Ол сол өлеңді жаңа сұрасам, анам бермейді, бір жағын қарасам, ырзалығын табудың жолы осы да шығар деп ойладым. Сосын мынау айтыстан ең алғаш машина алып келген кезде анам енді сол кезде қатты қуанды, жылады.
батасын берді. Сол жүрген жерінде айтып жүретін. Сосын айтыстан алып келгеннен кейін сол машинаның алдынан, алдыңғы орын анамды бір күн түсірген емеспін. Мекеме басшысы болып жұмыс істедім, мекеме директоры болдым, колледжде директордың кеңесшісі болдым, аудандық мәдениет үйінде директордың орынбасары болдым. Былайынша қараған кезде бұл үлкен лауазымды емес шығар, бірақ енді Сарыағаш үшін ол қызметке саналады, аудан үшін. Сол қызметтер жүрген кезде мен мына жаққа барамын деп айтады, мен жұмыстың бәрін жиыстырамын да, анамды машинаның алдына отырдым, қалаған жағына апарып қайтам. Мен бастымын дедім. Өзім жалып жүрген жерде айтам, менің екі дұшпаным бар. Анамды ренжіткен адам менің дұшпаным, сосын отанымды жамандаған, отаныма тіл тигізген адам менің дұшпаным деп түсіндім. Жалпы енді ананы тілін табудың, көңілін табудың жолдары көп қой. Ол енді әркімнің перзенттің өзіне байланысты. Сөз түзелсе ел түзеледі дейді ғой. Енді елдің алдында жүрген ақын болғаннан кейін сұрайық, жалпы сөзді қалай түзеу керек? Негізі сөз түзеу үшін осының артында үлкен имандылық жатырау деп. Осы имандылық жолға түсетін болса, барлық адам осы көзқараста болатын болса, ол өз өзінен тиылар еді осы нәрсе. Сосын мына біздің ақындарымыздың өзінде көп нәрсе мәселе бар. Ақ қарасына бармастан небір мәселелерді қозғай береді. Елдің арасында мысалы ірк сыласында сөздерді айтып жіберетін ақындарымыз да бар. Сол үшін ақындар негізі бірден бір елдің бірлігін жырлауымыз керек. Елді достыққа шақыратын сөз жырлауымыз керек. Мына жерде халықтың бір 5 минуттық шапалағы үшін мына жерде бір арзан дүниеге бармау керек деп түсінемін ақындарды. Одан кейін бар мынау қазіргі кезде мынау бұқаралық ақпарат құралдарында үлкен әсері зор. Газет оқымау мүмкін, бірақ телеарнаны көреді. Сондықтан да осы телеарнаның жұмысы арқылы осыны біз насихатты тоқтатпауымыз керек сияқты. Жаңа ағамыз айтып еді, бізді үш сөзбен өсірді деп. Сіздерді ұят болады, обал болады, жаман болады. Сіз ұл қыздарыңызға қалай тәрбие беріп жатсыз және қандай бір сөздер айтасыз? Алланың берген 5 перзенті бар. Үшеуі ұл, екеуі қыз. Үлкен ұлым Алматы қаласында менеджмент университетінде оқып жатыр, екінші курсында. Мысалы, соны кішкентай тілі шыққан кезден бастап, Мейрамбек аты. Мейрамбек кім боласың деген кезде адам боламын деп айтып, соған үйрететінбіз. Сол негізі өз адам өзін соған қалыптастыру керек сияқты. Сол адам боламын дегенде тұрып, мысалы үшін қазіргі кезде жақсы адам болып қалыптасып келе жатыр, Аллаға тәубе деп айтайын. Оразасын үзбейді, намаз оқып, көрген кезде үлкеннің ізетін орнына қойып, ата ананы қатты құрметтеу мысалы. Мен өзім сол балама ризамын, қалғандары кішкентай, содан өнеге алып келе жатыр. Алдыңғы буын қайда барады, артқы буын да сондай. Мына қазіргі мына кішкентайларыма да, қыздарыма да айтып отыратын, сендердің қолдарыңнан барлығы келеді деген нәрсені айтып отырамын. Сен қолыңнан түк келмейді, сен үйтпейсің, сен оңбағансың дейтін болсаң, бала өзін соған настроить етеді, соған қалыптастырады. Сен қолыңнан бәрі келеді, сен бәрін жасай аласың. Осындай айтып отырамын. Сосын үнемі жақсы көретінімді айтып отырамын. Мен сендерді жақсы көремін. Мен сендерді жақсы көремін. Сендерді бізге Құдай берген. Олардан әкетай біз сізді жақсы көреміз, анашым сізді жақсы көреміз. Қандай сәлем бересің, сондай жауап аласың ғой жалпы. Осыларды мен жиі айтып отырамын, жақсы көретінімді айтып отырамын, қолдарынан бәрі келеді, соны айтып отырамын. Сосын ешқашан өтірік айтпаңдар, ешқашан біреудің жүрегін ауыртпаңдар, ешқашан жамандыққа бармаңдар. Мен осыларды үзбей айтып отырамын. Кейде мынау естанда жұмыс істеген кезде мен күрек алып бірдеңе қазып жатсам, ана екі балам бар еді, өзінің кішкентай күректері, олар да қабаттасып бірдеңе істеп жатады. Оны да көрсетемін, оны былай істейсің, мынаны былай алсаң қолың ауырмайды. Қарасаң ол да тәрбиенің бір түрі. Кейде осылар бір ертегі шығарады ойынан кеп. Асығып отырамын, болмаса бірдеңеге өзім қауырт болып тұрған кезде соның бәрін білемін де, соны уақытты бөліп тыңдаймын солардың айтқан сөзін жалықпастан. Өйткені оның бетін қайтарып қойсаң, ол жасқаншақ болуы мүмкін. Ал кейде солармен қосылып ойнаймын, ойнағымыз келеді. Ойнаймыз деген кезде кейде ат бол десе ат боламын. Қарасаң олар соған мәз қуанады. Кезінде өйткені мен әкеммен де өзім осылай ойнайтынмын да. Жақынбек аға, рұқсат болса жарыңыздан да бір ауыз сұрайық. Енді не де болса анаңыздың жағдайын жасап, барында нарын салып жатқан осы кісі ғой, апамды мақтап отыр ғой келінін. Жеңге осы ене мен келіннің арасындағы жолды бір қиындатып жібердік пе, бірдеңе болды соңғы кезде. Ене мен келінді жау деді, бірақ қарапайым нәрсе ғой. Енді өз анаңды сыйлағандай сыйлауға болады ғой енені. Мен өзі жалпы солтүстіктің адамын да, оңтүстікке келін болып түскен кезде енді барлық жерде кездеседі ғой кереғар пікірлер, кереғар әдіс тәсілдер, салт дәстүрлер. Соның үлкен бір несіне түскен адам бірімін мен де. Мен үшін көп нәрсе жат болды, түсініксіз нәрселер болды. Даже керек десеңіз, қарапайым оңтүстіктің кейбір сөздерін де түсінбейтінмін. Сондай қиын жағдайда мен ең бірінші көмек берген осы енем. Сосын жаңағы сол енемнің өзін тәрбиелеп, күніге тәрбие беріп отқан жағысында. Қазір енді енем үлкен жаста, 85 жастан үлкен әже болып отыр. Қазір өзіміздің қолымызда. Біз қалада тұрсақ та бізден ажырамай бізбен бірге келді. Мен соған өте қуанамын.
қазір енді мысалы алтынмен бір көлікпен уақытша алдауы мүмкін, ол әшейін оған уақытша қуануы мүмкін, бірақ негізінен енеме қазір ең жақсы нәрсе ол жылы сөз. Сол жылы сөздің өзіне марқайып толып отырады. Сондықтан мен енемнің барлық, енді айта берсең ол көп нелері бар, қасқабақпен, аммен, жай ғана бір қарапайым заттарды жай ғана өзінің түсіністікпен барына қарап маған үйрете білді, екінші анамдай болып. Ана тәрбиесі өз алдына, ене тәрбиесі өз алдына, соның бәрін жігімен жатқызып маған үйрете білді. Ақыл сұрайтын кезде қазіргі уақытта кейбір жас қыздарымыз бірінші өзінің анасынан сұрап жатады. Осы жерде үлкен қателік жасайды. Негізі нағыз жанына шетін адам ол өзінің енесі, қасында тұрған адам. Сондықтан кез келген қыз үйіне келін болып түскеннен кейін анасын өзінің керек кезінде қал жағдайын сұрап, ал қалған кезде ішкі әйелге қатысты үй тұрмысындағы тіршіліктің барлығын сол үйдің енесімен ақылдасу керек деп ойлаймын. Қоғамда көп деген нәрселер болып жатыр қазір. Біз еуропалыққа еліктейміз дейміз, сөйтеміз де. Жаңағы қазақи дәстүрге сай ене мен келін арасындағы, ата мен келін арасындағы кейбір алшақ дүниені өзіміз жақындатып, сый құрметімізді өзіміз құртып жатамыз. Мысалға тойларға барған кезде аталар тұрып, келінді төрде тұрған келініне қарап, мен осы келінімді қызымдай көрем деп өздері айтып жатады. Шындап келген кезде бұл еуропалық жаңағы әңгіме сияқты, өйткені қазақтың ешқашан отбасында жалпы салт дәстүрінде қыз қыз орнында, келін келін орнында, әркім өз орнында болу керек. Ол мың жерден қыз болып өмір сүргенмен ол үйдің, ол үйге қыз болып түскенмен ол үйдің келіні болып есептелмейді. Ол сол үйге қатысты өзінің атқаратын қызметі бар оның, соның барлығы тек қана келінге қатысты. Сондықтан осы жерде бізде қоғамдағы түсініспеушіліктердің барлығы келеді де, жаңа келіндерінің мінезін шығуына, тағы басқадай түсініспеушіліктерін алып кеп соқтырады. Ененің көңілін табу үшін жылы қабақ және жылы сөз жеткілікті ғой. Алла разы болсын, енді Құдай қаласа шаңырақтарыңыз кеңейе берсін, өздеріңізді келін түсіріп сізді осылай бақсын Құдай қаласа. Құдайға шүкір. Жалпы Жарқын бегеге қандай дос? Жалпы алғанда. Мен жалпы Жарқын бегеге айтатын болсақ, мен өзім Ақтөбе облысының Шалқар деген ауданының тумасымын. Осы Сарыағашқа 1997 жылы келдім. Сол келгеннен кейін Жарқын бегеге таныстым. Содан екеуміз біргеміз. Қалай айтсам да, өзінің азаматтығына, өзінің сөзіне берік жігіт қой. Талай ойындағы сөзін елдің алдында, талай айтыстарда жасқандай батыл айтып жүр. Айтатын нәрсесі көп, айтылмай жүргендері де бар. Жақын бекінен бір мінезін білем, мен осынша жыл, 20 жылдай болды, мен қасында жүрім. Айтысқа бірге барамыз. Соң жанашыры болып айтып, қасында қолымнан іштене келмесе де шай құйып беремін. Сол ұйықтамаса, мен де ұйықтамаймын. Соң талай айтыстарды бірге өткізіп, соны сахнаның артында тұрып, тілегін тілеп, тілегін тілеп тұрам. Сол мінекі үй міне көрдіңдер, Құдай қаласа Жарқын бектің үйі, менің үйім. Әрқашан есік ашып дамылмайтын мінекі. Қашан келсіндер, қош келді деп қарсы алатын азамат. Сондықтан да әрқашан жақсылыққа келіп тұрыңдар. Жұмыстарың жемісті болсын. Амандықта қауышайық. Жақсы одан десеңші. Ал, Қажымұқан. Алла разы болсын сіздерге бәріңізге. Мынау асыларына, телеарнасына, соның басқарып отырған азаматтарға, сол жерде күндіз түні еңбек отырған бауырларымызға Алла разы болсын. Екі дүниенің бақытын көріп жатсын. Сіздерге де үлкен рахмет. Қазақта бір жақсы сөз бар, қоңыз үйден құр шықпа деген. Бағана сіздерге дайындаған сыйлығым бар. Біздің Сарыағаш Қазақстан бойынша діни орталық болып саналады. Бұл осы үлкен осы салаға үлес қосқан, мына жерде Әбдісаттар, Әбдіжаппар, Әбдіғаппар деген ағаларымыз бар. Жақында өмір өткен марқұм Әбдісаттар Сыманов ағамыздың мына Құран Кәрімді қазақша аударған нұсқасы. Алла разы болсын. Сіздерге табыс етейін деп отырмын. Құрдасыңызға рахмет. Рахмет, Алла разы болсын. Сау болыңыздар. Жақсы, сау болыңыз. Міне біз тағы да берекелі шаңырақты көріп көңіліміз тойып шықтық. Әр біріміздің
Алла Тағала берекемізді арттырып, берекелі шаңырақта жолығуды нәсіп етсін. Отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай.